Қазіргі заманда адамның қандай екенін білу үшін қолына ақша мен билік беру керек. Ешқашан биік шыңға шықтың деп асып тасудың керегі жоқ. Аяғың сәл тайып кетсе жерден табыласың. Кімнің кім екенін басыңа іс түскенде білесің. Ешқашан ешкімнен кек алма, жай ғана кешіре сал. Алла өзі біледі оған қандай жаза берерін. Қиындықтар өткен өмірінің жазасы емес, жарқын болашағыңа берілген сынақ. Көп адамдардың бетінде көрінбейтін маска бар. Адамды кедейлік немесе байлық құртпайды, көралмаушылық пен қызғаншақты құртады. Өзгені төмендеткеннен өзің биік боп қалмайсың. Жаның ауырып тұрса да күлімде. Сенің жағдайыңды өзіңнен басқа ешкім түсінбейді. Адамның сәттілікке жетуін оның қанша жетістікке жеткенімен емес, оның осы жолда қанша қиыншылықтан өткеніне қарап бағалау керек. Адамдар не ойлайды деген сұрақ ең соңғы орында тұру керек. Бәріне бәрі бір. Өмір сенікі ғой. Өзін өзгеден жоғары қойған адамдарды тағдырдың өзі төменге түсіреді. Бағың жанып, тасың өрге домаласа, арзан қол достар мен дұшпандарың көбейеді. Ешқашан ақталма. Достарың ақталуыңды талап етпейді. Дұшпандарың бәрібір сенбейді. Уақыттың қадірін өлім түсіндіреді, өмірдің қадірін көрім түсіндіреді. Сезімнің қадірін сенім түсіндіреді, сөзіңнің қадірін білім түсіндіреді. Бардың қадірін жоғын түсіндіреді, бақтың қадірін сорын түсіндіреді. Жағындарыңызға айтқан ауыр сөздеріңіз олардың жүрегіне шегедей қағылатын біліңіз. Ол шегені кешірім сұрап алып тастасаңыз да орында ойып қалады. Сондықтан шын жақсы көретін адамдарға көңіліне тиетін сөздер айтпаңыз. Өмірдің қиындығын көп көрген көп нәрсеге қол жеткізеді. Өмірдің ащысын көп татқан адам тәттінің қадірін біледі. Өмірде көз жасы көп төгілген адам шынайы күле алады. Өмір ең үлкен ұстаз. Егер Құдай басыңа қиыншылық берсе, сенің жеңе алатыныңа сенгені. Біреуді өсектемес бұрын, оның киген аяқ киімін киіп, оның жүрген жолымен жүр. Оның жолдағы шалынған әр тасына шалын, оның бар ауыртпалығын сезін. Содан кейін ол туралы өсек айт. Мен әлемдегі ең керемет ананың перзентімін. Ана әрбір адамның жарық дүниедегі ең жақыны, жанашыры, қадірлісі, қамқоршысы, ақ сүтін бері байлаған, жанында аямаған ардақтысы. Егер сіз өсектесе, сізді өсектесе, қамықпаңыз. Біліңіз, құрттар тек дәмді жемістерге жабысады. Неліктен жылаған кезде адам жеңілдеп қалады? Себебі көз жастармен бірге қайғы, өкпе мен реніш шығып кетеді. Реніш кетеді, ашу басылады, бірақ көңілің ешқашан баяғыдай болмайды. Ауыздан шыққан әрбір сөзге ие бол. Ол сөз біреудің кеудесін тесер оқ болса, енді біреуге жан жарасын емдейтін шипа болады. Адамның санасы қаншалықты төмен болса, ол мұрнын соншалықты аспанға шүйіреді. Ұлың болса орның үстінен күлме, қызың болса жезөкшенің үстінен күлме. Кедейге күлме, сақауға сауал беріп, күліп жауап күтпе. Кереңді керең деме, шындыға тас атпа, қайтымы болады, күнәға батпа. Жылап жүрген бишараға күлме, алдыңнан келуі қажап емес. Шын етпен жақсылық жаса, қайтымын күтпе. Біреудің киіміне қарап өз бағаңды көтерме, мүмкін оның жан дүниесі бағалы шығар. Сені жаратқан Алла оны да жаратқан есіңнен шығарма. Ешкім ешкімнен артық емес. Біреуден жәбір көрген жанның дұғасын Алла қабыл етеді. Ешкімге тіліңмен де, іс әрекетіңмен де зияныңды тигізбе.